Сатпасардағы ахуал тұрақтай бастады. Судың деңгейі 2 метрге дейін түскен. Мұндай ақпарды бүгін аудан әкімі Александр Никишов телефон арқылы жеткізді. Дегенмен өңірге әлі де көмек қажет, тұрғындар үйлеріне қайта қоймады. Естеріңізге салсақ, 2 күннен бері Ақмола облысына қарасты осы аймақта тасқын су жүріп, бірнеше ауыл бүлінген еді. Салдарынан 200-ге жуық үйді су басып, 500-ден астам адам қауіпсіз жерге көшірілді. Бөгет салушыларға қатысты қылмыстық іс қозғалған да мәлім болды. Оған сәйкес тиісті мамандар тексеріс жұмыстарын бастап кетті. Жағдайды бақылауда ұстаудамыз. Тасқын су ортасында есіз қалған үйлер мен орындарға күзет қойылды. Су деңгейі азайып келеді. Кеше ең терең нүктесі 6,1 метр болса, бүгін 4,5 метрге түсті. Келген шығын құны әзірге белгісіз. Сарапшылар мен мамандар мән жайды толық зерттегесін белгілі болады. Үйлерге күрделі жөндеу жасаламы әлде бұзуға тура келеме, оның бәрі талдап тексеріп нақты шешім қабылданғаннан кейін анықталады. Атбасарда мұндай тасқын бұрын соңды болған емес. Сондықтан мемлекеттік орган қызметкерлері жәрдем түрлері келіп жатыр. Жалпы жағдай бастапқыдағыдан жақсы. Ақтөбедегі жағдай болса әлі де қиын. Су деңгейі түсе қоймады. Әсіресе Қарғалды тоғанынан қауіп күшті. Сондықтан ондағы су қазір күзетіліп жатыр. Өңірде төтенше жағдай жарияланған. Елек Жіңішке өзендерінің сағасында отырған жұрт толық көшіріліп біткен жоқ. Соңғы деректер бойынша саяжайдағы 579 үйді су басып, бесеуі қираған. Жергілікті билік әзірге шығын есептеу мүмкін еместігін айтады. Сондай ақ су тасқынынан зардап шеккендерге арнайы қор құрылған. Астанада да еріктілер тобы қарғын судан жапа шеккендерге материалдық көмек жинап жатыр.